Статхимфарм препараты ишмасы бүгін ғадәти режимда шли. Рустам Миңлханов бірінші болып, халыққа айрыша керекле дарулар жетіштірінің нешік барғанын қарай. Бүгінге мұнда дәуалау препаратларының 131 түрі шығарыла. Шуларының ярдысы тұрмыш үшін мұхим дарулар санала. Оларға бәйені дәулет контролді тұта. Ишма келесі 4-5 айға шимал білен тәмін етілген логистика валюта курсларына бәйлі проблемалар бар. Олар хал етілі. Бізге түп шимал Қытай, Хиндистаннан кіртілі, дұрыс Европадан болған жойланмалар бар. Әлігі олар яңа. Олға таба қорарбыз. Бәлкі жетіштіруіне де арттырырбыз. Дару препаратларын ясауға керекті шималыны қайтарту үшін яңа логистика юлларын іздейлер. Соңғы бірнеше жылда біздің ғалымдар мыңаршы шет елден кіртіле тұрған қайбір даруларын алыштырырдай яңаларын ойлап тапқан. Президентқа фармацевтика тармағындағы ең яңа ішленмелерін көрсетелер. Благодаря помощи республики, помните, в 2014-2018 году мы создали центр единого производства от молекулы до производства уже лекарственных препаратов. Оларны трансплантология да, яманшыш ауруларын дәвалау үшін қолланып була. Нами разработаны хирургические кровоостанавливающие материалы, которые по своим характеристикам превосходят ведущие зарубежные аналоги. Годовой рынок только этого гемостатика в России около 500 миллионов рублей. Хазыр келіп шыққан иқтисады қиынлықлар сәбәплі президент министрлікларға дару жетіштірушілерге ерден бойынша тәқдимнер әзірлерге юкләмә берді. Шулай ұқ федерал хүкіметке тәқдим итерліклерінде. Сұңырақ Рустам Миңлыханов Майский теплица комбинатына барды. Олар республикада озық түлік именлігін тәмін етуші предприятиелер есімлігіне кіре. Президентқа жилек жемеш, қияр, помидор, яшіл тәмләткіш түтәлерін көрсетәлер. Сөз өзінен өзі импортын алыштыру темасына көше. Әйте қазір ұрлықларына қойдан һәм нешік алашақлар. Урожай наша отсюда, полок мы больше ярата, чем ты гладко приятно. А семена какой на латерам? Семена Голландии замедли. А когда? Егерім бешінші ел атады, спокойно. Мұнда елына 43 мың тонны ешілше өстірелер. Оңыш бойыншалар Россияда алдыңғы. Көрсеткішілер Европа жетіштірушілеріні кікібік. 1 квадрат метрден 200 килограмм қияр, 113 килограмм помидор жиып алалар. Продукция ауыл құжалығы ерменкелерінде де сатылашақ. Олар бұ атнада башлана. 20 тонны өстіреміз біз арна. Но, в принципе, республикаға жете. Бірақша қашу алмайды, сөнке. Ұйышмада 862 кіші шли. Жетіштіру үшін керекілі гофра қапларында өзлерінде шли башлағанлар 10 миллион дәнеді. Шулайық үсінділеріне биологик соқлау үшін өз системаларын бұлдырғанлар. Рустам Миңлыханов X5 Retail Group ұйышмасының тавар тарату өзегінде де болды. Мыннан продукция 777 кебітке жіберілі. Петерочка, Перекресті, Карусель сату нұқталарына. Компанияның 3 тарату өзегі бар. Президент складларда таварының жетерлік болуын көрді. Берді 6000 түрдегі продукция соқлана. Соңғы арада шекер қорабыдай ұнға ұқтая жартқан. Шекер қымын Зей шекер заводынан алалар. Тұтқарлықлар юқ дейді кебіт жетекшілігі. Әмма кештелерден ғана оны тез алып бітірелер. У нас на складах есть и сахар, и гречка, и остальные. Торату зәгінде товар бар кибетлерге жіберілі. Күн сайын шекер қымын кетірелер. Біз аны шында о кибетлерге ұзатабыз. Шекерін де, қорабыдайны да, ұнны да уақытында жіберелер. Башқа тұр продукция бойынша да квоталарына кеметмейбіз. Сүт продуктлары шекер қымы, ипи хам көмеш, социал түр ешілшелер үшін бәйе істеу 5%-тан ортмасқа тиеш. Шеклеу қойдық. Складтағы продукцияның 60% Россияда жетіштірілген, шының жартысы республиканыққа. 40% шет ел маркалы товарлар, әмме олар да Россияда әзірлене. Жетіштірушілер бүгін азық түлік қытылығы кетіріп шығарырдай бірнеңдей себеп те көрмей. Олар мына президентқа ұшанып айтты. Гүлнас Сайфетдинова, Яңа ғасыр каналы.